Hold up. Ассаламу алейкум, достар, баршаларыңызға қайырлы күн. Бүгін бізде 113-ші сабақ. Көріп тұрғандарыңыздай, бүгін біздер Photoshop-ты PixArt және де Eraser программасымен жасайтын боламыз, достар. Әрмен қарай жұмысымыз басайық. Ақсұлтан Қалиев, Незат жобасының авторы. Әрдайым қалай, қайшымен біздер бұл керекті фотоны өзімізге қырқып аламыз. Бұл фотоның өзі де керекті PNG форматта қолданылады, достар. Кішкене күрделі сабақ болғасымен екіге бөліп шығардым. Мұқият қарауларыңызды сұраймын. Әрмен қарай бұны PNG форматында өзін рисовать арқылы отдельно бір сақтап аламыз. Мына жерден сохранить батырмасын басамыз, үш нүктемен басып. Жақсы, әрмен қарай сақтап аламыз. Бұл суреттің өзін біздер қазір назатты басамыз. Бұл суреттің өзін қазір бір розовый фон істе, бос жерге текст жазатын боламыз, достар. Бұның бәрі неге керек деп отырсаңыздар, видеоның соңына шейін көріңіздер, неге керек екенін түсініп аласыздар. Розовый фон немесе ақ фон, мен көзіме түскен фонды ала салдым, шыны керек. Әрмен қарай енді текстке кіріп, өзіміздің емес аттарымызды жазасыздар. Мен мына жерден Незат деп жаза салдым. Белгілі бір шрифтпен жазамыз. Енді достар, мына жерден қазір контур қоямыз. Контурын бір түсте, достар, қазір светін қойып алсақ, светі текстінің түсі міндетті түрде қара түс болу керек, достар. Енді аводкісін, яғни контурын өздеріңіз қалаған түске қоя бересіздер. Енді мына жерде мен қатты көзге түсетін болсын кішкене сары светті қойдым, ашық сары светті. Бұл текстер міндетті түрде вертикаль, горизонталь қазір керек. Вертикаль, яғни вертикал түрде тұру керек, яғни астасына орналасу керек, достар, міндетті түрде. Бұл неге десеңіздер, ішіндегі қара және де осылай текст түсу керек, бұл міндетті түрде, достар. Енді әрмен қарай, достар, бұны біздер кішкене жалпы айтып алайық, өзімізге қажетті күйінде де. Бұл шрифтер, достар, бірден айтсам, менде жоқ, PixArt-тың шрифтерінің арасынан тартып алған. Рисовать-қа кіріп, бұның өзін отдельно сақтаймыз. Сақтап болғасын, қазір кіреміз, сохранить етіп алайық. Eraser программасы, енді мына жерде экранда тұр, осыған кіреміз, достар. Мінекей Google-ден Play Market-тен дәл осылай скачать етіп аласыздар. Енді мына жерден керекті фотоны өзімізге аламыз. Документке кіріп кетеді, недавныйға кіріп, достар, мінекей соңғы түскен фотоны аламыз. Дәл осылай, енді однотонный фото алған себебіміз, қазір бұл Незат деген сөзді біз PNG форматта қылып алуымыз керек. Auto, яғни 5 жұлдыз батырмасын басамыз, стрелканы фонға апарамыз, яғни розовый фон жоқ болып кетеді. Бізде тек қана текстің өзі қалады. Суретті PNG қылудың тағы бір түрі осы, достар. Екі мына жерде үшінші уровень таңдаймыз, яғни бір деген кішкене қалдық қалдырады, екі сәл-сәл тазалайды, үш четко тазалап шығады. Яғни кішкене алынбаған жерлер қалып кетуі мүмкін. Үшке қойыңыздар, финишті басамыз. Енді әрмен қарай PixArt жаңағы жерден жалғастырамыз. Назад бұл жерден шығамыз. Назад. Екі баяғы оригинал суретке қайта алып келеміз. Екі оригинал суретке қайта келді. Рисовать-қа кіреміз. Енді әрмен қарай осы рисовать-пен жұмыс істейтін боламыз. Астына түсіріп аламыз. Фон міндетті түрде бір ақ фон таңдап. Енді ақ фон таңдағасын, достар, мінекей мына жерден екі пустой слой ашамыз. Қазір соңында слойлар қалай орналастыру керек екенін жақсылап түсіндіріп өтемін, достар. Сіздер қазірше мұқият қарап отыруларыңызды сұраймыз. Енді мына жерден добавить фото арқылы өзімізге керекті фото, яғни Незат деген жаңағы PNG форматтағы сөзді және де басындағы қырқып алған Ақсұлтан Қалиевтің өзінің, яғни PNG суретін аламыз. Мінекей Незат кішкене былай қарап қоя салайын. Мінекей оны отдельно бұл слойға, яғни енді PNG форматтағы Ақсұлтанның суретін бір арнайы бір слойға қоямыз. Екеуі жеке-жеке әр фонда тұрады. Енді достар, мінекей көрдіңіздер. Енді Незат кішкене мына шетке қоя салайық. Енді мынау Ақсұлтан Қалиевтің өзінің оригинал суретін кішірейтеміз. Кішкене кішірейтеміз. Ортаға қарап дәл осылай қойып аламыз. Жақсы, әрмен қарай енді бұның өзін тұрсын. Енді қазір біздер PNG жаңағы қырқылған суретті, достар, дәл осының үстіне бірдей қылып қоямыз. Енді қазір қараңыздар, преобразовать деген батырманы мінекей үстіне шығарамыз. Міндетті түрде үстіне шығару керек. Үстіне шығармасаңыздар көрмейсіздер. Мінекей дәл осының үстіне прям точка в точка қоясыздар, достар. Енді дәл былай точка точка қоймайды, кішкене жоба келтіріп дәл осылай үстіне қойсаңыздар болды. Мінекей, достар, енді әрмен қарай орналастыру Незатты кішкене былай қарап үстіне, енді дәл осылай бетінің жартысына қоямыз. Не үшін қойып жатыр деген түсінбей отқан шығарсыздар әлде. Мінекей енді әрмен қарай дәл осы күйінде орналасады, достар. Мінекей енді мынаны үстіне шығарамыз. Үстіне шығардық, енді тура осы күйінде орналасады, достар. Бізде сурет астында тұрады, ақ фон астында, Незат ортада және де көрдіңіздер, тура осы күйінде орналасады. Енді Ақсұлтанның бірінші оригинал суретін светлый қыламыз, яғни бірінші тұрған
слойды светлый қыламыз. Көрдіңіздер жаңағы үстіне точка-точка түспегесін, кішкене дәл осылай былай қимылдап тұрады. Ода тұрған ештеңе жоқ, өшіргішті аламыз да, мінекей үстінін өшіріп тастаймыз. Мінекей жаңа светлый болған бірінші слойдың үстін өшіреміз достар. Түсінбей қалып жүрмеңіздер, яғни бетін өшіреміз. Бұл жерде бетін, кішкене жандарын. Себебі былай жаңа біз PNG суретті үстіне қойған кезде бәрібір ол көз, қас, мұрын точно түспейді. Сол себептен светлый қылған кезде кішкене былай-былай жылжып кетеді. Сол үшін де біз бетін өшіреміз достар. Мінекей бетін өшіріп алдық. Әрмен қарай жандарын да өшіре салайық. Бетін өшіріп алғасын достар, енді мінекей слойды ашамын. Мінекей көрдіңіздер, жоғарыда беті өшірілген. Енді Ақсұлтанның PNG суретінің үстінен басамыз да. Мінекей мына жанын өшіргішпен өшіріп тастаймыз. Мінекей өшіргіштің төрт бұрышын таңдаймыз. Залит. Окей, батырмаса және де мінекей жанын өшіріп тастаймыз. Дәл осы күйінде өшіре береміз достар. Енді бұның өзі текстің өзі автомат түрде өзі қала береді. Текст не заттың үстінен басып қоймай, бастысы Ақсұлтанның PNG форматындағы суреттің үстін басып істесеңіздер болды. Мінекей әріптерді осылай креативный қылып өшіресіздер, кішкене ары бері кішкене келтіріп. Енді бұл не зат деп тұр. Егер достар сіздер аттарыңыз мысал келтірейін, Мико деген сөз болса, оның ішін міндет түрде өшіріп тастаңыздар. Сонда керемет эффект болды. Барынша домалақ В, Б деген әріптер кездессе, егер аттарыңызда, ол шынында да керемет болады. Дәл сол домалақтың іші өшіп тұрса, прям четко әдемі көрініп тұрса. Енді кейіннен ойланып қалдым, мен басқа жазуым керек еді не заттан гөрі. Мінекей достар, енді біз жасап алдық, дәл осылай болды. Бұл жерден енді әрмен қарай ешқандай өшірудің қажеті жоқ. Енді біздер ары қарап редактировать, ары қарап біз фотошоп жасаймыз, қалған тексттер жазамыз. Дәл осылай болып түседі енді достар, бұл проблема емес. Қырқамыз, мінекей астын тығы әшейін қырқамыз, мына жағын кішкене кішірейтеміз. Енді өздеріңізге байланысты қырқу жағы, мүмкін үлкейтіп қоясыздар, мүмкін кішірейтіп қоясыздар. Енді мына жағына мен текст жазам, немесе сіздер жай ғана сақрант етіп қалдырасаңыздар болады. Енді бұған барынша тұрып тұрған былай әдемі келетін суреттер таңдасаңыздар, шыны керек әдемі кетеді. Не зат 13-15-те басталады әр жексенбі сайын. Мінекей давай фото арқылы Қазақстанның суретін не қыламыз. Мінекей дәл осылай қойып, енді әрмен қарай FX жақсы. Бұны орналастырып біттік. Енді FX-ке кіріп кішкене фильтрлар берейік, болды. Орнаттық. Кеспей ақ қойшы, енді айналайын. Все жақсы, әрмен қарай FX-ке кіреміз. Фильтрге кіріп енді достар барынша эффект берейік. Кішкене сарғыштау фильтр береміз. Енді бұл жерде көбінесе сарғыштау фон пайдаланған. Жоғарыдағы батырманы бассаңыз, соны бассаңыздар үстіне эффект басыла береді достар. Мінекей кішкене HDR берейік, кез келген суретке HDR беріңіздер, бірақ та көп бермеңіздер. Себебі көп берсеңіздер суреттің сапасын қашырып жібереді. Мінекей достар, дәл осы күйінде, дәл осы жүйеде істелінеді бұл фото. Сіздер басқа да сөздерге істеп көрсеңіздер, шынында да өте әдемі шығады. Бұдан кейін қазір артын ала бір тағы бір сабақ шығады. Достар, 114-ші сабақ. Достар, сіздерге ұнады деген ойдамын, егер ұнаса жай ғана рахметті лайкпен білдірсеңіздер болады. Сау саламатта болыңыздар. Самая вышка, ең әдемі, самая вышка, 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 самая вышка. Сені мен көрген сайын, как будто тебя знаю.